Құмды көшкіннен сақтайтын сексеуілдің табиғи жолмен өсімі азайып бара жатыр. Елімізде шөлде өсетін бұл өсімдікті жаппай кесуге мораторий жарыланған. Соған қарамастан ен даладағы ағашты тамырымен қоса қопарып алып кететіндер аз емес. Ағашпен қоса жануарлар дүниесі де жойылып кетеме деген қауіп бар, дейді табиғат қорықшылары. Бұл туралы оңтүстік Қазақстан облысындағы аумақтық инспекция қызметкерлерімен бірге Қызыл Құмды кезіп Сыр бойын жағалаған, сөйтіп жағдайды өз көзімен көріп қайтқан тілшіміз айтсын. Табиғат байлығын сақтап, ертең ұрпаққа жеткізу қорықшылардың ғана емес, жалпы ортақ міндет. Рейдтік шара аумағы 3 миллион гектарға жуық жерді алып жатқан Қызылдың құмынан басталды. Сексеуіл өздігінен дән шашып, табиғи жолмен көбеюге бейім. Соңғы жылдары бұл көрсеткіш тым азайып кеткен. Сондықтан ағаш санын көбейту мақсатында тіпті көшеттеп те отырғызыла бастады. Алайда оны жетілмей жатып, кесіп кету тиылар емес, дейді табиғат қорықшылары. Мінекей, көрініп түрде, көрініп тұр. Көк сексеуіл. Өздерін Шардар ауданындағы Қазақстан ауылының тұрғынымыз деп таныстырған жігіттер жеке бастары тұрмақ, көліктерінің де құжаттарын көрсете алмады. Есесіне ауылдағы орманшыларға құмнан отын алатынымызды ескерткенбіз деп отыр. Үйге болғасын ал дейді ғой. Сатуға болса екен, онда айтады деді. Болмайды. Үйге дегесін береді мүмкін. Сұғанақтар көліктің артына байланған тростың көмегімен сексеуілді бірнеше метр тереңдікте жатқан тамырымен қосып жұлып алған. Оның ішінен шіріген емес жуан іріктеп артқан. Олар мынау сындырған нәрсені, тұтақтарын, мынау майдаларын, шыбықтарын сындырып, одан кейін ток ірісін алады да, сол ірілерін алады. Майдасын толы бәрін лақты жерді, бәрі көк сексеуіл мынау. Құмды көшкіннен сақтап, аңғысқа пана болады деген мына сияқты сексеуілді аяусыз қырыққан сұғанақтар бір көлікке шамамен 4 шаршы метрге дейін ағаш атқан. Мамандардың пікіріне қарағанда, дәл осындай деңгейге сексеуіл қайтадан жету үшін кемінде 10 жыл уақытқа жетеген. Жыл басынан бері 20-дан аса заңсыз сексеуілмен ағаш кесу фактісі тіркелген. Алайда екі азамат қана жазаға тартылыпты. Орманды алқаптардан ұштанған өртке қарағанда табиғатқа адам қолымен келтіріліп жатқан шығын екі есе көбейген. Сондықтан заң бұзғандар тиісті жазасын алса, дейді табиғат сақшылары. Тергеу барысында құқық бұзушылардың оның жолдан тауып алған, немесе бір үйіліп жатқанын тауып алған сондай жаңағыдай себептер жазады. Ал негізі нақты құқық бұзушылық басында олар түсінік беру кезінде өздерінің заңсыз кесіп алған, немесе шауып алған, жинап алған мойындайды. Осындай бізде қазіргі таңда жауапкершілікке тартылу кем деген болып тұр. Екі күнге созылған рейд Қызылдың құмы мен аң құсы жетіп артылатын Сырдария өзенінің бойында да жалғасты. Құжатсыз жүргендерге хаттама толтырылып, құзырлы орган өкілдерінің қарауына жолданды. Жыл басынан бері жалпы облыс аумағында 40-тан астам заңсыз аң ату фактісі тіркелген. Оның ішінде Қызыл кітапқа енген аңды атқан қаскөйлер де бар. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Махамбек Мұрат, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кезеді.